Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Біз нәруыз туралы сабағымызды ары қарай жалғастырамыз. Бүгін өтетін тақырыбымыз нәруыздың құрылымдық деңгейлері деп аталады. Енді тақтаға қарайық. Тақтаға қарасақ, біз нәруыздың құрылымын көріп отырмыз, иә? Нәруыздың құрылымында міндетті түрде екі топ болады. Мынау тұрған бұл амин тобы, ал мынау тұрған карбоксил тобы. Карбоксил тобы, ал мынау амин тобы. Кез келген нәруызда осы екі топ тұрақты болады. Ал мынау тұрған радикал. Осы радикал әр нәруызда әртүрлі болады. Сонда радикалдар әртүрлі болғандықтан нәруыздардың әртүрлін осы радикалдарына байланысты біз әртүрлін ажыратамыз. Сонда тұрақты нәруыздың құрылысында тұрақты екі топ. Осыны ұғып алайық. Бірінші амин тобы, екінші карбоксил тобы. Енді бір амин қышқылы келесі амин қышқылымен қосылғанда мына жерде пептидтік байланыс пайда болады. Пептидтік байланыс пайда болады. Сонда бір нәруыздың альфа амин тобы альфа карбоксил тобымен қосылғанда арасында пептидтік байланыс түзіледі. Ал енді осы байланыстар, осы амин қышқылдары карбоксил тобы мен амин тобы әрекеттескен кезде бұл су бөлінудің нәтижесінде осы байланыстар түзіледі. Су бөлініп жүретін реакцияны конденсация реакциясы деп атайды. Конденсация реакциясы. Ал осы конденсация реакциясы судың бөлінуімен анықталса, ал бұл ковалентті азот көміртекті байланысты пептидтік байланыс деп атайды. Негізі нәруыздың бірінші ретті құрылымы ол генотиппен анықталады. Осы бірінші ретті құрылымнан екінші, үшінші, төртінші ретті құрылымдар қалыптасады. Сонда нәруызда 4 құрылым болады. Олар бірінші ретті құрылым, екінші ретті құрылым, үшінші ретті құрылым және төртінші ретті құрылым деп аталады. Осы құрылымдардың әрқайсысына жеке тоқталайық. Бірінші ретті құрылымды көріп тұрсыңдар ма, балалар? Бірінші ретті құрылым бізге бір шынжыр сияқты. Бұл не деген сөз? Бірінші ретті құрылым бұл полипептидтік тізбектегі әртүрлі амин қышқылдарының қалдықтарының бір-бірімен кезектесіп орналасуы. Қараңдаршы, міне, кезектесіп, шынжыр сияқты міне орналасып тұр. Осыны біз бірінші реттік құрылым деп атаймыз. Ұмытпаймыз, қандай құрылым деп атаймыз? Бірінші реттік құрылым деп атаймыз. Бұларда пептидтік байланыс болады. Енді бұл құрылымның екі ұшы болады. Бірінші бос амин қышқылдарын таситын бұл N ұшы және соңғы карбоксил тобын тасымалдайтын S ұшы. Және бұлар бір бағытта орналасады. Міне, мынау бірінші ретті құрылым. Бұл дегеніміз бұл кезектесіп, бір-бірімен кезектесіп орналасуды айтамыз. Міне, бір-бірімен кезектесіп тұр. Көріп тұрсыңдар, е? Ал енді екінші реттік құрылымға келейік. Екінші реттік құрылымда бұл полипептидтік тізбек кеңістікте оралма тәрізді байланысады. Бұның екі түрі болады. Бірінші альфа шиыршық, екінші ретті құрылым, екінші бета қатпарлы, екінші ретті құрылым. Екі түрі болады. Қарап тұрсаңдар, міне екі түрі. Мына қатпарлы түрі, мынау шиыршықты түрі. Шиыршықты түрі бұл өзекке ұқсас. Ішінде полипептидтік байланыстар болады, ал тізбектің мынау оралманың сыртында радикалдар орналасады. Яғни оралманың сыртында не орналасады? Радикалдар орналасады. Осы бір айналым 0,154 нанометрге сәйкес келеді. Ал шиыршықтың бір айналымында 3,16 амин қышқылдарының қалдықтары болады.
Сонда бір айналымға 3,6 амин қышқылдарының қалдықтары сәйкес келеді. Міне осыны ұмытпайық. Сонда екінші реттік құрылым неге сияқты балар? Екінші кеңістікте оралма тәрізді орналасуды екінші реттік құрылым деп атаймыз. Бұл екінші реттік құрылымды көріп тұрсыңдар, сонымен қандай? Альфа шиыршықты, бета қатпарлы қабат. Енді үшінші реттік құрылымға қарайықшы балар. Бұл үшінші реттік құрылымда шиыршықталған полипептидті тізбектің кеңістіктегі оралымға айналуы. Бұл жерде радикалдардың әрекеттесуі нәтижесінде түзіледі. Бұл жерде қандай байланыстар болады? Бұл жерде сутектік байланыстар, иондық байланыстар, гидрофобты байланыстар, және дисульфиттік байланыстар. Міне, осы радикалдардың әрекеттесуі нәтижесінде, осы байланыстардың нәтижесінде осы үшінші реттік құрылым бұл оралымға айналып отыр. Міне қараңдар, оралымға ұқсайды. Осы үшінші реттік құрылымның нәтижесінде, балар, үшінші реттік құрылымның нәтижесінде біз өткен сабақта айтқан жіп тәрізді фибриллялы нәруыздар және глобулалы нәруыздар осы үшінші реттік құрылымға сәйкес құрылады. Осыны ұмытпаймыз. Ал енді мына төртінші реттік құрылымды қараңдаршы балар. Төртінші реттік құрылымға қарасақ, нені көріп тұрмыз? Бұл шиыршықты көріп тұрмыз. Осы шиыршықтар, олар әртүрлі глобулалардан тұрады және суббірліктер бір-бірімен әрекеттесіп тұр. Суббірліктердің бір-бірімен әрекеттесуі нәтижесінде құрылатын төртінші реттік құрылым. Бұл суббірліктердің кеңістікте бір-бірімен әрекеттесе отырып байланысынан түзілген құрылымды төртінші реттік құрылым деп атаймыз. Бұл төртінші реттік құрылымға ие нәруыздарды олигомер нәруыздар дейміз. Олигомер нәруыздар дейміз. Міне, мынау тұрғаны қандай нәруыздар балар? Олигомерлі нәруыздар деп атаймыз. Ал полипептидтік тізбектерді суббірліктер деп атаймыз. Полипептидтік тізбектерді суббірліктер немесе протомерлер деп атаймыз. Не деп атайды екенбіз мына жердегі? Суббірліктер. Суббірліктер деп атаймыз. Сонда, мысал үшін, гемоглобинді алайық. Гемоглобинде 4 суббірлік бар. Ол альфа-1, альфа-2, бета-1, бета-2. Бұл гемоглобиннің суббірліктері. Олар бір-бірімен байланысып тұрады. Міне содан төртінші реттік құрылым пайда болады. Бірақ біз білетін нәруыздардың көпшілігінде төртінші реттік құрылым жоқ. Төртінші реттік құрылым міндетті емес балар. Осыны түсініп алайық. Бұл ең жоғарғы құрылым. Сондықтан кез келген нәруызға төртінші реттік құрылым ол міндетті емес. Бірақ оның мысалы ретінде біз қайсы нәруызды алдық? Гемоглобинді алдық. Гемоглобин қанша суббірліктен тұрады? 4 суббірліктен тұрады. Соның әрекеттесу нәтижесінде міне төртінші реттік құрылым пайда болады. Сонымен нәруыздар дегеніміз ол биополимерлер, оның мономер амин қышқылдары, нәруыздар табиғаттағы тіршіліктің көзі, нәруызда міндетті түрде 2 топ болады, амин тобы және карбоксил тобы, ал радикалдар арқылы біз нәруыздардың түрлерін ажыратамыз. Бұлардың арасындағы байланысты пептидтік байланыс дейді. Ол конденсация, осы пептидтік байланыс кезінде конденсация реакциясы жүреді. Ал ковалентті азотты көміртек байланысын пептидті байланыс деп атайды. Естеріңде болса, өткен сабаққа қайтадан тоқталғым келіп тұр. Органикалық заттар дегеніміз не еді? Құрамында көміртек кіретін, оның қосылыстары кіретін заттарды біз органикалық заттар дегеніміз. Нәруыз ол не ол? Органикалық зат. Нәруыздың қанша құрылымы болады балар? 4 құрылымы болады. Ол бірінші реттік құрылымы генотиппен анықталады. Осының негізінде екінші, үшінші, төртінші реттік
құрылым қалыптасады. Нәруыздарға міндетті емес құрылым ол 4-ші реттік құрылым. Кезектесіп орналасу 1-ші реттік құрылым. Оралымға айналу, оралма тәрізді болу 2-ші реттік құрылым. Оралымға айналу 3-ші реттік құрылым. Суббірліктердің бір-бірімен әрекеттесу нәтижесінде түзілетін байланысты не деп атаймыз? Құрылымды 4-ші реттік құрылым деп атаймыз. Сонымен нәруызда қанша құрылым болады? 4 реттік құрылым болады. Біз осыны ұмытпайық. Міне тақтада сендерге беріліп тұр, 4 құрылымда тақтада беріліп тұр. Бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.